Жыл аяғына дейін Атырау-Астрахан күре жолын 257 шақырымы пайдалануға беріледі. Бүгін мұнайлы өңірді аралаған индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Марат Қарабаев осылай деп мәлімдеді. Ұзындығы 277 шақырымды құрайтын Атырау-Астрахан автомагистралі облыс үшін ғана емес, еліміздегі транзиттік жүк тасымалында ерекше маңызға ие. Алайда 10 жылдан бері құрылысы аяқталар емес, жоба қолға алынғалы құрылыс материалдары қымбаттап кетті. Кейін бөлінген қаражат жетпей қалды. Қажетті инерті материалдар да бітті. Оны тасымалдауға вагон тапшылығы қол байлау болды. Енді бұл проблемалар біртіндеп шешімін табады. Қазір жолшылардың пайдалануында 4910 вагон бар. Қажет болса, тағы да бөлінеді, деді министр. Премьер-министрдің орынбасарымен жұмысты бастадық. Оған қосымша қаражат, яғни ол жақта бізде жалпы жобаның өзін қайта қарастыру керек болды. Оны біз жасаймыз және қосымша қаражат бөлеміз. Бүгін біз осындағы мердігер компанияның екеуіне де айттық, жұмысты тоқтатпасын ең бастысы. Биыл толығымен 257 шақырым толығымен қозғалыс беруіміз қажет. Тиісті қаражатты жылдың соңына дейін үкімет тарапынан бөлінетін болады.